Ассалаумағалейкум, Қазақстан. Бүгін 17 сәуір 2021 жыл, ораза айы, таңғы сағат 4:58 кетті. Менің сіздерге қазір оқиын деп тұрған өлеңім ерте тұрып, дәрет алып, ниеттен деп аталады. Бір құдайға құлшылық қыл, жалынып, еліктеме, секталарға малынып, ұйқыңды қи, тұтас жолын ерінбе, сүре оқы, ырғағына салынып, оқы ғылым, тоқтама, мұратты бол, жұлдызданба, асқақтама, тұрақты бол, білемін деп, көкіректі кере бермей, қай жауапты білмеймін деп сұрақты бол. Құдай біреу, серік қоспа жанына, басқа пірді елеме дос таныма, ұлы сөзін адамдарға қолданса, мазам жүйкем тиеді ғой қаныма. Ерте тұрып, дәрет алып ниеттен, ниетіңмен асып кетпе жиектен, таңертеңмен ерте тұрсаң отырма, тіреп алып шынтағыңды иектен. Өмір қысқа, сурет мүсін пішінен, тілеп сұрап, шын пейілмен ішіңнен, шүкір Алла, бәріме барма деп риза бол, сүрелерді оқы жатта кішіңнен. Малды жайға, бау-бақшаңның шөбін жұл, жоқ ойбай деп жата берсең өлім бұл, ұл мен қызың ерте тұрсын жатпасын, жан аяса ақ саусақты өлім бұл. Әке шешең жасы келді шайында, дәрет суын жылы күйінде дайында, көже жасап жұмыртқасын пісіріп, тілім нанға жақшы қолдың майында. Рахмет.